Асыл анам, нұр шашқандай келбетің, сенсіз басып жүре алам ба жер бетін? Бір қолыңмен балаң жатқан бесікті, бір қолыңмен ұлы әлемді тербеттің. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат дос жарандар, сіздерді Тұрғанай анамыздың 70 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2023 жылдың 26 ақпан күні сағат 16:00-де басталады. Мекен жайымыз Ақсай 4 шағын ауданы, Жұбанов көшесі 15А, Поэма холл мейрамханасы. Той иелері Қанат, Сәуле, Марат, Гүлзада, немерелері. Ұшырған соң қарыңмын, қияға шырқарыңмын.